мы будем первыми, кто поставит мюзикл. Даже узату той не могут сделать. Көктем мезгілі кино сүйер қауым үшін нағыз мереке болмақ. Тек бір ғана наурыздың өзінде оннан астам қазақ киносының тұсауы кесілмек. Бұндай үрдіс отандық кино саласында бұрын соңды болып көрмеген. Кто это? Двойник Қайрат Нұртасов. А тот кто был? Троих? Қуа деген сөз. Ал күзде отандық жаңа фильмдердің саны екі есеге артпақ. Сөйтіп осы жылдың өзінде 50-ден астам премьера көрермен назарына ұсынылатын болады. Қазақша сөйле. Отандық режиссерлер картиналарын дәл осы айда паш етуі бекер емес. Себебі наурыз айында мереке көп, соған орай демалыс күндер де жетерлік. Қазір кино түсіру оңай әрі арзан бола түсті. Сандық жүйеге көшкеннен соң ба режиссерлердің басым бөлігі Redon камерасына түсіреді. Тіпті олардың қатары көбеюде, соған сай жалғалуда жеңілдеген. Көрерменге ұсынылып жатқан кинолардың басым бөлігі мелодрама мен комедия. Әзіл-кеш ретінде танылып, кейін актер атанған Дәурен Айдарқұлов елімізде комедияның көптеп түсіріліп жатқанын былай түсіндіреді. Сценаристер енді ешкімге құпия емес, қазіргі уақытта КВН-4 дейміз ғой, КВН-4-дің кино әлемінде, жалпы телевидение, медиа әлемінде дәрежесі өте жоғары болып келе жатыр. Неге? Себебі енді КВН-4 жан жақты ауқымды ақпарат алатын, соның бәрін қосып халқа бір қызық әртүрлі жобаларды ұсынып жатырмыз. Расымен де әзілкештер түсірген фильмдер халықтың көңілінен шығуда. Оған дәлел Нұрлан Қоянбаев соңғы түсірген Америкадағы қазақша бизнес атты фильмі. Оның еліміздегі кассасы Голливудтың фильмдерінің өзін басып озды. Бұл комедия 310 миллион теңге жинапты. Кейбір жерлерде асып жатқан жерлері бар. Оның себебі, Құдайға шүкір, біздің жастарымыз Америка Құрама Штаттарына барып, тағы басқа елдерге барып, білімді алып, киноны қалай түсіру керек екенін, қазіргі заманауи түрде қандай стильде түсіру керек екенін соны бәрін біліп, біздің елімізде соны қолданып жатыр. Ты должен поехать со мной к моим родителям и выбить себя за моего жениха. Осы аптада Нұртас Адамбаевтың «Мен күйеу жігітпін» атты киносы көрерменге жол тартты. Бар жоғы 14 күнде түсірілген кино қаншалықты көрермен көңілінен шығатынын әзірге актер дөп басып айта алмай отыр. Киноны 8 наурыз қарсаңында шығардық. Мерекеде 3-4 күн демалыс болады. Бұл деген коммерциялық әдіс, көбірек қаржы жинау. Бұл фильм романтикаға толы. Кино желісі бойынша Әлия есімді бойжеткен ғашығын ата-анасына таныстыруға уәделеседі. Алайда болашақ жары Самат дәл осы күні жұмыс бастылыққа салынып, кездесуден бас тартады. Амал таусылған Әлия әріптесі Тимурды жігіті ретінде ата-анасымен танысып шығуын өтінеді. Махаббат оқиғасы сол жерден басталады. Человек интуитивно выбирает настоящее, да, а не вот эту вот оболочку глянцевую. Вот. Поэтому у нас фильм про добро, где добро, я думаю, победило. Денег не заработаешь, но нам хватает. Режиссер, продюсер Алмагүл Тілеуханованың айтуынша, бүгінде студент жастарға арналған кино аз. Сондықтан осы олқылықтың орнын толтыруды мақсат етіпті. Бойжеткен атты туындысына актерлардың барлығын жаңадан алған. Жас дебютанттар түсірдік, өзіміз әдейі жұлдыздарды алмадық, өйткені қарап отыратын көрермен оқиғаға сену үшін. Кино 25 күн түсірілген, оннан астам актер қатысқан. Киноның желісі бойынша басты рөлдегі жігіт танымал музыкант болуды армандайды. Арманына жету үшін бәрін жасауға дайын. Алайда кештердің бірінде бейтаныс бойжеткенмен кездейсоқ кездесуі әсерлі хикаяның басталуына себепкер болады. Режиссердің айтуынша көрермен махаббат, жастық шақ, музыка мен Алматы жайындағы хикаяға куә болады екен. Қазақ менталитетіне, қазақ жеріне және өзіміз туралы оқиғалар қараған меніңше бәріне де қызық. Жақында Баян Алакөзованың түсірген мюзиклы «Сиситай» жарық көреді. Одан өзге актриса Әсел Садуақасованың «Класстастары», режиссер Қанағат Мұстафиннің «Қалай болса да той жасаймын» атты фильмдері прокатқа шығады. Қазақ киносының нағыз мерекесі деген осы.